Арма алталаш, азық түліктің арзандайтыны қаншалықты рас? Бұндай көрсеткішті шығаратын чиновниктердің қол ұстап, ана базарға апарып көрсетуіміз керек сияқты. Тойып тамақ жеуден қалған жұрт бағасы уыдай етті ала алмай жүрсе, сенаторлар оның қымбаттағанына неге қуанады? Мына ет қымбаттаған кезде мен өзім қуанамын. Үкіметтегілер бұқара тұрмақ депутаттардың қойған сұрағына жауап беруден неліктен қашады? Құрметті үкімет мүшелері, тікелей сұрақтарға тікелей жауап беріңіз. Халық қалауларына тек қазақша сөйлеңіздер деп талап қойылған ба? Бұл ұлттық қор қаражатын қосымша тарту, қарыз алу. Министрлікке жалған ақпарат берген әкімдер не себепті жазаланбайды? Бізге беріп отырған есептердің ішінде де әрине кейбір кезде бұрыс ақпаратта өтіп кетеді. Бір жарым жылдай парламентте төбесін көрсетпеген, жұрт алдында есепте бермеген премьер-министр түгел кабинетін жинап, әйтеуір мәжіліске келді. Бірақ көптен күткен қонақтай оны қуана қарсы алған жан көрінбеді. Төменгі палатаның кезекті отырысы ың-шыңсыз өтпеді. Тіпті үкімет басшысының қалтасы жұқарып қала жаздады. Мәжіліс төрағасы Нығматулин болмаса, ревакцинация шығынын Асқар Ұзақбайұлы өз шотынан өтеуі мүмкін еді. Ералы Қуаныш, басқарап дұрыс, басқа сұрақ болды ғой. Түсінікті тікелей сұрақ болды. Мынау ревакция жасау үшін вакцина сатып алу 2022-2024 бюджетті қаражаты қарастырылмаған. Қай қаражаттың есебінен сатып аласыз? Қаражат резервтен алынады, оған уже оның бәрі. Кімнің резервінен? Асқар Ұзақбайұлының ба, премьер-министрдің резервінен? Жоқ, үкіметтің. Асқар Ұзақбайұлы. Үкіметтің резервінен. Мысалы айту керек. Да, үкіметтің. Комиссия қалай жұмыс істеді, неше вакцинация, ол бәрін білеміз. Құрметті үкімет мүшелері, тікелей сұрақтарға тікелей жауап беріңіз. Лекция оқитын ол басқа аудитория. Мәжілістің лекция оқитын аудитория атанғалы қашан? Ол аздай заң шығарушы орган соңғы уақытта Қазақстанның рекордтар кітабына тіркейтін мекенге айналып бара жатқандай күй кешесің. Досаев мырза тағы бір рекордымен сүйінші сұрағандай болды. Азық-түлік инфляциясы биылғы жылғы қыркүйекте уақытша және орнықты факторлардың әсерінен 11.5%-ке дейін жылдамдады. Биылғы жылғы шілде тамызда жаз айларына тән емес және ұзақ сақталатын көкөністер бағасын соңғы жылдардағы рекордтық өсуі тіркелді. Рекордсмен ұлттық банк төрағасы сондай-ақ бақсы балгерлер құсап сөйлей бастапты. Сол түні түсінде біреу аян бергенге ұқсайды. Бір жылда 11%-ға шарықтаған инфляцияны 4%-ға дейін ауыздықтаймын дейді. Болжамы рас па, өтірік пе белгісіз, анығы болашақты солай көріп тұр. У нас есть видение, как выправить ситуацию. Мы считаем, что решение вопроса продовольственной инфляции является главным фактором успешности поставленных достижений целей по возврату в низкий коридор, про который мы говорили. Мы хотим вернуться в следующем году в верхней границе 4-6% во второй половине 2022 года. Депутат Перуашев бас банкирдің айтқаны осылай еріксіз күліп жерді. Шенеуніктерді қолынан жетекте бағалары күнде өсетін базарға апарып, көзін ашу керек деп санайды. Коммуналдық түбіртектерде көздеріне шұқып тұрып көрсету қажет деген пікірде. Біріншіден, мына инфляцияның деңгейі 6% деген мен сенбеймін. Және де осы бұндай көрсеткішті шығаратын чиновниктерді қол ұстап, ана базарға апарып, болмаса тіпті базарға емес, тіпті ана біздің азаматтарымыз ай сайын неден ана коммуналды тариф алған кезде шоттарды көрсетуіміз керек сияқты. Иә, ол жерде 6% деген емес, кейбір нелер бойынша, бап бойынша кем болса 15-20%-дай өсуі бар. Айтпақшы, Перуашев шенеуніктердің қолында кесіп тастау керек деген ұсыныс тастады. Онысын депутаттар қолдады ма, жоқ па, бұған сәлден соң ораламыз. Бетмен кеткен бағаның ырыққа көнетінін сенаторларда қол жетпес қиялдай көреді. Күз ғой қазір. Күзде бізде заңдылық азық-түліктің бағасы төмендеу керек. Өздеріңіз білесіздер ғой. Кейін қыста, көктемде көтеріледі баға. Ал біз қазірден бастап көтеріп отырмыз. Сондықтан бұл жерде белсенді жұмыс істеу керек. Меніңше қазіргі түрімізбен біз бұл мәселені реттей алмаймыз, инфляция. Инфляцияның бізде ең көбісі азық-түліктің бағасы емес пе? Күрішбаев мырзаның әріптесі Мұхтар Құл-Мұхаммед болса, ет бағасының қымбаттағанына қатты қуанады екен. Иә, дәл солай біздің тісімізге түгіл, түсімізге де кірмей жүрсе. Сізге мен бір шындықты айтайын. Мына ет қымбаттаған кезде мен өзім қуанамын. Неге дейсіз ғой? Сол етті өндіретін қазақтар. Ақ қар көк мұзда жылқы бағу оңай емес.
қойып оғуды оңай емес. Сондықтан ет қымбаттап жатқан кезде бұл ауылдағы еңбеккерлердің еңбегінің зейнеті деп білем. Қымбаттатпаудың жолы бар. Оны үкімет субсидиялау керек. Мысалы, шошқа шаруашылығына субсидиялауға ақша бөлінеді. А жылқыға неге бөлінбейді? Соған қарағанда алдағы 3 жыл бойы бұл сұраққа жауап алу қиындау сияқты. Кейін мұны да ескермеппіз деп үкімет тағы да қосымша қаражат сұрап, ұлттық қорға қол салуы да бек мүмкін. Қазірдің өзінде 6,5 триллион теңге ұлттық қордан тартылмақша. Болашақ ұрпаққа арналған ақшаны ұялмай ала беретіндерге шүйліккен депутат Перуашев шенділердің қолын шауып тастау керек деді. Мы проедаем чужие деньги. Деньги еще не родившихся поколений своей страны. При этом в текущем году по результатам проверки счетного комитета уже выявлено неэффективное использование бюджетных средств на целый триллион тенге. Уважаемые аудиторы и правоохранители, давайте уже не просто сажать, руки отрубать что ли за такие вещи, образно говоря. Может и не совсем образно. Маңызды құжатты талқылауға халық қалаулылары бір кісідей дайындалып келгендей, олар мәжіліс қабырғасына тегіс жиналған атқамінерлерді тезге салуға тырысты. Үнемдеген үлкен мәселеге мұқият мән беру керектігін естеріне салды. Тіпті тақырыптың қызық болғаны сонша кей мәжілісмендер қазақша сайрап кетті. 6 триллионнан астам сомаға дағдарысқа қарсы шаралар пакеті қабылданды. Бұл ұлттық қор қаражатын қосымша тарту, қарыз алу. Қанша жерден сын айтылып жатса да, отставкаға кетуін талап етсе де, министрлер кабинетінің экс-мүшесі Құлмұхаммед Мырза қарға қарғаның көзін шұқымайдыға салып, атқарушы билікті қорғаштап шыға келді. Бірақ жұмысына баға берерде сараңдық танытқанын түсінбей қалдық. Мен өзім үкіметте қызмет істеген адаммын. Оның жағдайын жақсы білемін. Үкіметтің қызметіне комплексті түрде баға беру керек. Мәселе ол үкіметтің ауысып кеткенде проблема аяғасынан шешілмейді. Жәйгіндей мәселелерді үкімет комплексті түрде жүргізген кезде ғана шешілетін болады. Жақсы, сау болыңыз. Қанағаттанарлық деп баға беремін. Бұл бағамен де келісуге болатын шығар, ал Ақылбек Күрішбаев ауыл шаруашылығының бүгінгі ахуалын дұрыс бағалауға шақырады. Мұндағы есеп қисаппен түбегейлі келіспейтінін ашық айтты. Өнім жиналды. Бірақ қаншалықты ол сол неге шындыққа жатады? Ол ішінде бұрынғыдай приписка бар ма? Соны қарауымыз керек. Мысалы, 16 миллион тонна дән дақыл жиналды дейміз. 16 миллион болатын болса, ол 10 центнер деген сөз, бір гектардан. Маман ретінде мен айтар едім, мен биыл біраз жерде аралап көрдім, көп жерде 10 центнерді көрген жоқпын. Жүйені ұстауымыз керек. Президенттің ол талай айтып жүр ғой соны. Біздің мына статистиканың мәселесін қазір қолға алуымыз керек. Жамбылдық шаруалардың шырылдайтындайы бар. Олар жергілікті әкімдіктің жалған ақпараты кесірінен субсидиядан қағылмақ. Себебі атқамінерлердің министрлікке берген өтірік есебі салдарынан Жамбыл облысы қуаңшылық жайлаған аймақтар қатарына кірмей қалған. Құрғақшылық бақыты қазір 8 облысы еніп тұр. 9-шы болып Жамбыл облысына енуді сұраймыз. Біздің ортасында қалып, өтірік ақпаратының арқасында біз қалып кеттік. Өтірік ақпарат бермеңіздер бұдан былай. Халықтың жағдайын ойлаңыздар. Ертең мына Жамбыл облысының жағдайы жақсы екен дейді де, бізге мән бермеу қою мүмкін республикада мысалы. Қисынға келмейтін, шындыққа жанаспайтын ақпараттардың барын биліктегілер де мойындап отыр. Мәселен, индустрия министрлігінің ауылдық жерлерде ауызсу мәселесі 90%-ға шешілді дегені де әзірге арман секілді. Дұрыс айтасыздар. Жаңағы бізге беріп отырған есептердің ішінде де әрине кейбір кезде бұрыс ақпаратта өтіп кетеді. Сондай мәселелер шешілу үшін біз жаңағы айтып кеткен интерактивті картаны әзірледік. Оның ішінде қазір жетілдіру жұмыстарының ішінде жаңағы халықтан шағым қабылдауға да мүмкіндік жасап жатырмыз. Ал сіздің ауылда ауызсу мәселесі шешілген бе? Азық-түлік бағасы арзандай дегенге сенесіз бе? Пікірлеріңізді комментарий қалдырыңыздар, бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті саны ұнаса лайк басыңыздар. Бүгінге осы, жақсылықты жолғайық.